Сүйекке зиян үш сосын белгілі болды. Көкөністерде организмдегі кальцийді сақтауға көмектесетін көптеген диеталық талшықтар бар. Диетолог, медицина ғылымдарының докторы Маргарита Королева сүйекке зиян сосындарды атап өтті. Маманның айтуынша, диетада сүт көп болуы сүйектерге кері әсерін тигізеді. Сүт құрамындағы қышқыл компоненттер организмнен пайдалы заттарды шайып тастайды. Сондықтан олар көкөніспен бірдей болу керек. Қышқыл өнімдерді мөлшерден тыс тұтыну ацидозға, организмнің pH ортасының өзгеруіне келеді. Сүйек массасынан пайдалы сілтен алып, әлсіздендіреді дейді диетолог. Сондай-ақ, кальций, магний және басқа да минералдардың сіңу процесіне кофе де кері әсерін тигізеді. Диетолог оны тамақтанар алдында немесе одан кейін ішуге кеңес береді. Сонымен қатар, кофені көп ішу дегидратацияға келуі мүмкін. Сондықтан, бір шыны кофе ішкенде кем дегенде бір стакан су ішу керек. Маргарита Королева сүйекке газдалған, әсіресе тәтті сосындар өте зиян екенін атап өтті. Оның айтуынша, олар остеопорозға келуі мүмкін. Өйткені, құрамында арта фосфор қышқыл бар. Ол асқазан ішек жолдары, сондай-ақ тістерге де зақымын тигізеді. Сонымен қатар, тіпті аз мөлшердегі тәтті газдалған сосын бүйрек жұмысына да кері әсер етуі мүмкін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.